Сәлем достар, Балбармақ арнасына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен белаши дайындайтын боламыз. Ол үшін 250 мл жылы су, 1 ас қасық шекер, 1 шай қасық тұз, 1 шай қасық дрожж, 400 грамм електен өткен ұн салып, бірінші қасықпен араластырып, содан соң қолмен илейміз. Ұнымыз біркелкі болғаннан соң 1 ас қасық сұйық май қосып, жабыспаш үшін ыдысымыздың жан жағына жағып, илеп қоямыз. Одан кейін бетін ас пленкасымен жабамыз да 20 минутқа жылы жерге үстін көрпемен жауып тындырамыз. Енді фаршымызға көшеміз. 400 грамм фаршқа 150 грамм ұсақтап туралған жуамызды және 1 шай қасық бұрыш, жарты шай қасық тұзымызды салып, әбден араластырып аламыз. 10 минуттан соң сәл көтерілген ұнымызды басып, қайта бетін жауып, тағы 10 минутқа тындырып қоямыз. 10 минуттан кейін газымызды қосып, астын баяу отқа салып, орташа сұйық май қойып қоямыз. Одан кейін қамырымызды алып, басып, бірдей етіп 16 бөлікке бөліп аламыз. Менде 18 бөлік шықты. Осылай бөліп алғаннан кейін фаршымызды да дәл осылай 16 бөлікке бөліп аламыз. Қамырымыз кеуіп кетпес үшін бетін пленкамен жауып қоямыз. Бізге бұлай бөлген не береді? Бұл кезде бізде ешқандай да артық қамырымыз, артық фаршымыз қалып қоймайды. Осылай етіп істеп алғаннан кейін қамырымызды жайып, біртіндеп алып, фаршымызды салып, бүріп болғаннан кейін жан жағын бастырып, шетке қоя тұрамыз. Осылай қалған қамырларымыздан белашиімізді әзірлеп аламыз да, қызып тұрған отымызға салып пісіріп аламыз. Мен сіздерге үлгі ретінде осы белашилерді пісіріп көрсетемін. Бірінші пісіргенде бетімен пісіреміз. Яғни тесігі бар жақпен. 3-4 минут пісіріп аламыз баяу отта. Содан кейін кері аударып, қызарғаннан кейін кері аударып, тағы 3-4 минут пісіріп аламыз. Мінекей достар, біздің қызарған әдемі өте дәмді белашилеріміз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.